Ассалаумағалейкум қазақ елі, отандастар, жерлестер, туыстар, бауырлар. Мен Маржан қыздарыңыз әдеттегідей Америкадан алдарыңызға шығып отырмын. Бүгінде шыға салысымен сіздерден мынау YouTube-тың талабы бойынша лайк жөнінде сұрап, әрі осы менің арнамды тіркелмей көріп жүрген кісілер бар болса, тіркеліп, әрі осы бейне жазбаларымды кеңінен таратуларыңызды сұраймын. Ал тақырыпқа келетін болсақ, тақырып өздеріңіз естіп жатқан шығарсыздар, желіні шулатып жатырған мынау біздің киік ақбөкендеріміздің жанашырларының сотталайын деп жатқаны. Енді бұл жағдайды естімеген кісілерге айта кетейін. Мынау өздеріңіз білесіздер, біраздан бері билік, есуас билік десем де болады, кешірім сұраймын жаман сөзім үшін. Міне осы бөкендерді атуға рұқсат берді. Рұқсатты бергенімен оны қалай жүзеге асыру керек, қалай істеу керек, оның бәрін әлі ұйымдастырмаған. Міне соның кесірінен жаңағы үкіметтің шабармандары, құзырлы органдары, мынау табиғаттың жанашырлары не істейді, барады, атуға кіріседі. Халықты алдын ала ескертусіз. Енді ол жаңағы Тоқаевтан алған үлгілері ғой, бұлар халыққа ескертусіз оқ атып жүрген билік, киіктерді оқ атуға қандай ескерту жасасын? Жасамайды. Міне сондайдың салдарынан жаңағы биліктің, Тоқаевтың бас кесерлері жаңағы киелі киігімізді, ақбөкендерді атып бастаған. Оның қай кезде ату керек, қалай ату керек, олардың жырына кіріп те шықпайды. Міне соның салдардан бізді ол жаңағы автоматпен қырып атқан дауысты естіген біздің ақкөңіл қазақтың қарапайым балдары шырылдап барады сол жерге. Барған кезде мынау жаңағы үкіметтің табиғатты қорғайтындар міне киіктерді атып қойғанымен қоймай, мынау киіктің жанашырларымен төбелеседі. Өздері төбелес ашып, әдейі провокация жасап, сөйтіп бұл жаңағы 4 жігітіміздің үстінен арыз түсіреді, бізді ұрды, соқты деп. Енді бұған не дейміз? Бұл бәрі жаңағы қазақтың қазіргі күнінде үйреніп кеткен, құлағы да, жаны да, бәрі де, қарап отырсаңыз. Үйреншікті сценарий, бәрінің жасайтыны сол, киігің түгіл, кешегі күні халқыңды қырып тастаған бұл билік. Сол үшін бұлармен жаңағыдай бұлай емес, басқаша бір жолын табу керек. Жаңағы өздерінің қулықтарын бұлардың өздеріне асыру керек деп ойлаймын енді. Оны енді әр қарай өздеріңіз іштеріңіз біле жатар, не меңзеп отырғанымды. Ал мына киелі біздің аңымызды, киікті, ақбөкенді қырып жатырған бұл билік енді оңбайды. Менің бір жақсы танысым айтушы еді, осы Құдайда сол байларға ғана жақсы шығар, осы байлар байы береді, жаңағы тапқан ақшасының үстіне әр қарай таба береді деп. Енді ол қателеседі, ол кісінің өзіне де айтқанмын, ол қателескеніңіз деп. Жаңағы бір күні төбесінен Құдай ұрады. Бірақ енді оны Құдай ұрады деп қол қусырып отыра бермеу керек, күреске жаппай шығу керек. Мына ұлдарымызды, киіктің жанашыры болып шыққан халықтың атынан барып тұрған 4 ұлға араша түсе білейік. Тағы да естеріңізге сала кетейін, Башқұртстанда бір ұлы үшін 10 мың халық далаға шықты. Ал біздің қазақтың жерінде қазір бір емес, мыңдап ұлдарымыз жатыр. Оған жаңағы бір-екеу болып жанашырлар артында жүр. Ол өзінің жаңағы туысқандары. Соны енді қоғыш сұрып отырмайық, мына 4 ұлымызға араша түсе білейік. Соттатып бұларды жіберіп қоймайық. Ал мынау сол 4 ұлдың үстінен арыз жазып, бізді ұрды, соқты деп отырған есалаңдарға айтатыным, Құдайдан қорқыңдар, қазақтың қаһарынан қорқыңдар. Халық әлі жаңағы оянды дегеннің өзінде де әлі қаһарына мінген жоқ. Бірақ сол қаһарына мінеді. Соны ұмытпаңдар. Естеріңді жиып, арыздарыңды қайтып алып, 4 ұлдың қазақтың босатыңдар. Сол жердің халқына рахмет.
ұлдары үшін шырылдап шыққанына мен басымды иемін. Міне осылай өзімізге өзіміз араша түсе білмесек, өзіміздің сөзімізді сөйлей білмесек, бізге ешкім келіп сөзімізді сөйлеп, бейбіт күнімізді алдымызға ешкім әкеп бермейді. Сол үшін күрестен алыстамайық, ақпараттық күрес болсын, халықтың арасындағы күрес болсын, сол күреске араласуға ұмтылайық. Мына өзіміздің бейбіт, еркін заманымызды жақындатайық сөйтіп. Бір болайық, бірігейік, ауызбіршілігімізді арттырайық. Мынау жан-жақтағы арандатушыларға жол бермейік, бірін-бірін қырылыстырып қойып отырған. Енді кеше қарап отырсаң, ана жерде аң аулаушылар да қазақтар, аңның жанашыры да қазақтар. Көрдіңдер ма? Бұл жаңағы кезіндегі орыстың пайдаланған методикасы, одан кейін мынау шалдың пайдаланған методикасы, жаңағы сексеуілмен ұрып жарып. Сол үшін ондай нелерге жол бермеңіздер, халқым. Бірігіңіздер. Енді іштен тынып отыра беруге де болмайды. Елмен көрген ұлы той дегеннің өзінде де шығыңыздар. Мынау ең болмаса ақпараттық соғысқа шығыңыздар. Өз аттарыңыздан айтуға қорқсаңыздар, жалған ақпарат аккаунт ашып, сол жерде жалған емес ақпаратты, міне өздеріңіз білетін ақпаратты тарқатуларыңызды сұраймын. Мына ұлдарымызды соттатып жіберіп, қарап отырмайық, байбалам салайық, бәр жерде айқайлайық, бәр жерде айтайық, бүкіл әлемге естіртейік. Табиғаттың, Ақбөкеннің жанашырларын өстіп, мынау Тоқаевтың жендеттері соттатып жіберейін деп жатыр. Біргей халқым, бір болайық, аманшылықта жүздесейік. Алға қазақ елі.